әзіл жарасып әкесімен айтысып жүрген Жандарбек Бұлғақов Жәмиға Дәулетқызы. Сахнада үдеп қалса, айтылар бата менен тілек қанша. Мына залдың жарығы сөніп қалды, қандастар осын ойлап жүдеп қалса. Біздер бірақ тоқтамай айтысайық, сөнгенмен осы залда свет қанша. Есті сөз электірсіз естіледі, егерде тыңдайтұғын жүрек болса. Жарық дойлап алып тұр ел десекем, қосақын сахнада өрлесекен. Мына залдың жарығы сөнгенменен, қазақтың бар жұлдызы сөнбесекен айел. Қандастар, сіздерге айтқан жырым жақұт, алдында сөз бастайын ырымдады. Дүрбелжің қасиетті мекенімсің, өзіңде мәнді өтеді ғұмыр уақыт. Бердіхан, Жамалхандар туған жерге жалынатып келіп тұршы бұлғақып. Жерде баспайсынды бабам өткен санмыңдаған жылғысын құлымдады. Ата жұрттан бір балам келіпті деп ағайын қолымды соқ шуылдады. Біздерде арман бар ма кетсек бүгін, Дубектің туған елін дуылдатып байыл. Үшінде топқа кірген, даланың әрбір сырын жатқа білген. Ағайын аман есен кеп қалдың ба, Қареміл Сареміл мен Октябрьден. Шоқайларым айғайлап қойыңдаршы, ерлері отан үшін отқа кірген. Сіздердей ағайыннан айналайын, медетті деп жүретін хақ тәңірден. Аулыма 6 жасар бала келсе, патшаға қарамайтын таққа мінген айел. Ауқасында жеңешемнің қайнысы бар, қайнының орнын басар қайғысы бар. Біз өзі Дүрбелжінге зорға жеттік, ақынның азын аулақ қайғысы бар. Жәмиға жүрек айнып ауырып келді, демедім тамағының майлысы бар. Сөйтсем бұның науқасы бөлек екен, ішінде 2-3 айлық қайзысы бар. Ау Жандарбек әзіл сөзге бірден келсін, жеңеше ақ жүзіңмен нұр бергенсің. Концерт қуып жүргелі 10 күн болды, халыққа күні түні жыр бергенсің. Осы кешке 2 айдай дайындалып, ұйқысыз талай түн көргенсің. 2 қабат боп кепсің аяқ асты, Құдай-ау қашан жүріп үлгергенсің айел.
кісі. Ол рас әлетте çıрақ сөнді, қараңғы боп қалды ғой тек бұрышы. Қара тілді тілгілеп нажағайдай, тойдың төрін қыздырар отты кісі. Бірақ та дұрыс қайным үзіліп қалу ол деген төктіңіз ауай. Ау емілдің сен аман бол іргеледі, ықыласың ақынға нұр береді. Құзарбек жәңе бізді шақырды ғой, құлағым шалық балды бірдеңелі. Bir өліп бірі қалсын дек қояды, ауыр сөз жүрегіме шын береді. Айналайын қайыным сен аман бол, ағаштың бәйге бермес жүлдегөр. Мен өлсем құзар қайта үйленеді, сен өлсең үйің қайтып күн көреді ауай. Ау жән, кей сөзіңе жүйкеммен босай қалдым. Телпіліп қалт емілді жет айландың, шотайлар деп ояттың аруақты. Көпірдік көкдөнендей көш айландың, жерінен адайлардың келгенімсің, аруағын бір алматшы шотайлардың ай. Ау жалпылдап жүрміз рас қайзы күтпей, жататын кез емес бұл жәнді күйттэй. Кешегі аналарың көш бастаған, ел алдына шығып ет нар жігіттей. Сол аналар босанған түйістінде, оларда халқы үшін қан жілік қой. Қай уақта өлгірдің деп қояды, осыны айтқан қайыным әңгүдік қой. Әрине отау тігіп бас бұрадық, ұрпақ болу қарағым заңдылық қой. Қыдайып құрсағыма қарай берме, ұрпағым мен ғұмырым мәңгілік қойай. Ау қайтарып не қылайын меселіңді, қуандырып тастадың осы елімді. Құдай ау топ ішінде соқашты ғой, отбасындағы жаңғыртып өсегімді. Жарым жыл болды біздер үйленгені, жаңылып соғып тұрсың есебіңді. Қай уақта өлгірсің деп айтатын, күзетіп отырмедың төсегімді. Сүйінші деп қуаныштың жырын айтшы, қу түйнек аңдығанша етегімді аулай. Жеңеше бір арманға жетеледің, жүректің таппадың ау бекер емін. Отырсың жас қайныңа қатты сөйлеп, мен сені жеңгем деушім өтегерім. Қонақты әңгүдік деп кемсітсең де, мен сені әппағым деп көтеремін. Ғашық оты жанып тұр жана берсін, жұбайлардың жолдары бола берсін. Жеңеше төсегіңді аңдыған жоқ, жас балаң әзіліне сала берсін. Әшейін тілегім ғой құрсағыңа, шопай бабаң секілді бала берсін айым. Біздерді жолықтырған өнер екен, жеңгемнің төгетіні өлең екен. Баяғыда болыпты бір оқиға, мен соны қандастарға өлең етем.
Әйелі жас босанған бір ағамыз Болдырханаға асығып келеді екен. Баламадан ұқсайма деп сұраса, әйелі жоқ деп жауап береді екен. Енді саған ұқсайма деп сұраса, жоқ деген жауаптағы келеді екен. Құдай-ау кімге ұқсайды деп сұраса, сен оны танымайсың деген екен. Жеңгеміз көп балаға жариды ма, намысын қайнысының жаниды ма? Жамиға ел алдында шыныңды айтшы, Құзарбек әлгі адамды таниды ма? Ау шотайдай деп жатырсың, бала берсін. Жақсы тілек арнаған сана белсін. Қайыным сенде жаңа үйленіп ең, бұл сапар саған да бақ ала келсін. Bir жарнама қаратып бүгін маңға, ықыластан ыстық нұр құйылған ба? Мен сенің сыйласатын жеңешеңем, ризамын сендей қайым бұйырғанға. Ағаңның ерлігінен алаңдадың, жүрегі жылымайдау жуырманда, өзіңді өзің отырсың жатқа қиып. Нешесін әдептіктен тыйылғанда, ағаңыздың баласынан қаупың болса, қайта келіп көрерсің туылғанда. Ау байқасам ақылыңда кемел екен, қалжыңға шамданайын неге көкем? Мен де саған бір әзіл бастайынша. Тыңдаған мына халық не дер екен? Баяғыда бір жігіт балалы боп, ерекше қуанышқа енеді екен. Баласының жарым жаста тілі шығып, бүкіл ел қиқыметке сенеді екен. Алдымен ата деп тілі шығып, шалбай қыз тіл тартпастан өледі екен. Екінші рет апа деп шақырғанда шалының көргенін ұл көреді екен. Үшінші рет шеше деп шақырғанда шешесі жер қойнына енеді екен. Төртінші рет әкесіне кезек келіп, тағдырдың салғанына көнеді екен. Қай уақытта ақынды шақырат деп, уайымы жігіттің бөлек екен. Бір күні әкетай деп шақырғанда көршісінің жігіті өледі екен. Алғайының басып отыр ентігіңді, мен саған айтқызайын ең шыныңды. Өзіңде биыл ғана үйленіп ең, алып ең еліңдегі ең сұлуды. Үйленесе біздің елге кетіп қалдың, танытып еркекке тән ершіміңді. Құзарбекті күндеймін деп жүргенде, қайным өзің берме зоршығынды. Балаңның тілі жаңе шыққан кезде, өлтіріп сап жүрмесін көршімізді. Сәтті болып сапарыңыз, айтысып айтақындай әкеңменен, алталашқа шығып ет атағыңыз. Әкеңе тоқал алып беремін деп жамағатқа жарнама жасадыңыз. Бүкіл халық сүйінді текті бұл деп, өзіңді үлгі тұтты қатарыңыз. Әкеңіздің аузын салп еткізіп, тоз-тоз болып жоғалды тоқалыңыз. Тоқалды өзің алдың, торғайдай болып алып топаныңыз. Қажыдарда өтірік айтама деп осы тұрған халық боп қапалымыз. Керемет деп жүргенде керін кетіп, кеңірдектен шығыптау сағадыңыз.
жөңгөрдің ұзағырақ ән бастауда, сілтейсің қалай алдаспанды. Өлу үшін келгем жоқ дөрбелжінге, көру үшін кеп тұрмын қандастарды. Ау жеңеше сандуғаштай сайрадың ба, болмаса тоты құстай жайнадың ба? Ата жұрттан жасақын келіп отыр, атаммен үйір болған тайлағында. Мен сенен түйдек сөздер күтіп едім, жырларың ұқсап барат майдағымға. Терлеп тепшеп айттым ғой бір әңгіме, соған мені күлетіп ойладың ба? Бала сөйлеп әкесі өліп жатса, сонда бұның әзілі қай жағында? Жоқ әлде бұндай қайғылы оқиғалар әзіл мекен Алтайдың аймағында? Қайныңды да қинамай жұртыңды да күлетін жерін айтып қоймадың ба? Жақсы сөз жарым ырыс деген бар ғой, сен менің бақытымды байладың ба? Сен өлсең үйің қайтып күн көреді деп ажал жайлы тағы да сайрадың ба? Аузыңнан бір жақсы сөз шықпай қойды-ау, дүбірлі дөрбелжіңнің тойларында уайым. Жандарбек ойын терең сабақтайды, атасын бірақ төмен қаратпайды. Әкеңе тоқал алып беремін деп айтқанымды бұл неге жаратпайды? Сен айтты деп әкемді басынбаймын, тауық шақырды екен деп таң атпайды. Есті бала әкеге құрмет қылып, ешқашан жеңішінен оқ атпайды. Мәңгілік ата-анама қарыздармын, жүргем жоқ саусақ бүгіп санап бәйгі. Көреген көгершінде әкесінен үш бұтақ төмен барып қонақтайды. Атқарып мұсылманның міндеттерін, шарттарын шариғаттың құрметтедім. Әкеме тоқал алмай мен үйлендім, қыздырып жеті судың дүрмектерін. 15-інде ұлабай күйеу болып, көп көрген қайын жұрттың құрметтерін. 16-да солабай ақылбайға әке болып жалғатқан жыр мектебін. 20-да үйлендірмей жас қайныңды, басына бір бәлені ілмек бедің. Қартайған айдақынның әйеліне шалбарыңды жуғызып жүр деп едің. Үмбеттің көптігімен мақтанам деп пайғамбардың айтқанын білмеп едің. Көсегем ақыретте көгермей ме, көбейтсем Мұхаммедтің үмбеттерін айыр. Жамиға жұрттың бәрін таңғылыпты, мойындаумен табиғи заңдылықты. Ер мінезді қыздарын келін болып, басына жаулық тағып сән құрыпты. Өзіңдей иманды қыз көбейсе екен, ар ұятын сақтайтын мәңгілікті. Бұрынғының қыздары малға кетіп, шандыр етті шалдарды жарғылыпты. Бүгінгінің қыздары бақытты ғой, қосағымен қосылып таң күліпті. Құдайым өзіңнің де бағыңды ашып, мәңгілік Құзарбекті жарғылыпты. Қазанның күйесіндей қара қызең, күйеу тауып бетіңе қан жүріп дауайым. Ол рас бетімнен қан тамып тұр ғой. Ағаңыз жақсы қарап бағып тұр ғой. Менің қара екенімді сен ескерттің, бұрын өзі жүргенін ағып білмей.
жүрме, сіңіріңе ілініп қалыпсың ғой ай. Ау, сен алған арқа жақтың сылқымы ғой. Қайынымның қалмасын рухы жүдей. Менің айтқан шамдандың әзіліме қарған мына қылығың күлкілі ғой. Бала жайлы пәлені сен бастадың. Қайғылған бұл қайынның қыңқылы ғой. Алтай жақта әңгіме болған ба дейді. Сезілмеген Жандарбектің қырсыры ғой. Еруліге қарулы шамданбағын. Десе де тыңдағайсың іркілі ғой. Артың қуыс болмаса шамданбашы, сен айтқан күлдіргінің бір түлі ғой ай. Ау, асқар табата әкелерді қормал десем, сол кісілер түре берсін ордан десен. Әкемді ардақтаймын деп жатырсың. Бос сөзді бетке тартпа ондай көкем. Көбейсең Мұхаммедтің үмбеттерін, ақыретте бір бақыт орнайды екен. Сондықтан да алдымен өзі үйленіп, Жандарбек жеке басын ойлайды екен. Әкесіне құрметі бекерде ғой, бақидағы рахатын ойлайды екен. Құранда 4 әйелге рұқсат бар, салтымызға емесе ондай бөтен. Тоқал менен келінді қатар алса, оттың басы балаға толмай мекен. Әкеңде Мұхаммедтің үмбеті ғой, ұрпақтарың көбейсе болмай мекен ай. Ау, бісміллә, сыйынарым Алла ғана. Келгенім жүрегінде бар ғанаға. Жеңешеңнің кез қылдың кеселдісін, жәмиға түсе қоймас шалмағана. Көкесі ғой кезінде мықты бопты, бөпесінде қаншалық бар ғаламат. Әкенің толың қуған баласын ғой, қыз біткенді қыратын алдамалап. Әйелдер оздырады, тоздырады, келсе келмес жүгірме чаржағалап. Иншалла бір аруға үйленіпсің, ата-анасы өсірген айға балап. Басқан оқта аяққа тұсау түсті, Жандарбек жұлқынғанмен қайда барады. Әй, бірақ бұл пәледе оңай емес, өскен ұл айтақындай шалға қарап. Қайсы қыз жылы күліп қалады деп, тыныштығы кетіп отыр салға қарап. Қанша айтқанмен қасқырдың күшігі ғой, таң атқанша ұлитын тауға қарап ай. Ау, жеңеше шабытымды жорға қылдың, мәнісін келтіреді ол да жырдың. Қара деп айтқаныма өкпелеме, әзіл айтсам қашанда алда жүрдім. Жаңа ғана жарығың өшкен кезде, таба алмай қара екеніңді сонда білдім. Ақынның жолыққанда мықтырады, жеңешем өзге селін жұқтырады. Әкеңе 4 тоқал алып бер деп, өзінше шариғатты ұқтырады. Құзарбегі 4 қатын адам десе, өзінің төбе шашы тік тұрады. Жандарбек ұлыйсың деп тауға қарап, жеңешем отыр мені жарнамалап. Қыз іздеп келген жоқпын дөрбелжінге, онсыз да басымызда шаруа көба. Тоқал деп жарғы саған тоңқылдадым, кетілбен айдағынды шалға бала. Әкемізге жарайтын тоқалдыққа, балғоз іздеп отырмын залға қарап.
бір май сайрап кетті қалай білдім, шалымдап естіде ән айтуым. Тоқалды бастап берген өзіңсің ғой, жан едің жан досым деп бала айтуын. Алыстан ат терлетіп келген кезде жөнің бар сол тоқалды қарайтуын. Қалған бұтқан жоқ беді кемпірлерің, айлақындай науқанға жарайтуын айелден. Шамиға сақына да нар секілді, жаратқан қосағында жар секілді. Мен саған шамдандым деп айтқан жоқпын, құлақтың кемістігі бар секілді. Сен мені жарқылдаған жасын дерсің, болмаса көк сіңірді масыл дерсің. Бойымда артық ет жоқ абарықпын, уысың толған жерді асып жерсің. Демеймін біздің айтыс тәмам болсын, қазаққа мамыражай заман болсын. Ел жұртыма жырменен тілек айтам, өзіңе ақ жарылған балам болсын. Айналайын ақ жаулық даналарын, бауыр бүтін бастарын аман болсын. Келген қонақ адасып кететінде, үйлеріңде шұбырған балаң болсын. Сол балалардың қызығын сіздер көріп, пенсияның қызығын солар көрсін айы. Ал салтымыз жоқ адамды асып жейтін, қазақпыз тексіздікке бас имейтін. Қонақсың ғой жеңешең құрметтеп, ардақтап бағлан жырдың басын берсін ай. Көк жоқ кезде таба алмай қалдым дейсің, жеңешең елемейді ештеңені. Бәсе сенің жарқыраған нұрың екен, сақана жақ жарық боп кеткеледі аубай. Ал жеңешең кей сөзіңмен шошыған ғой, жүйріктей бәйге бермес жосылам ғой. Құзарбек тоқал алса тік тұрады дейді. Алаңдама ағаңа қосылам ғой, бағалса шариғатта алады дейді. Жігіт болса абыройын асырам ғой, несі жаман тоқалдарды жұмсақ қойып, қайқайып бәйбіше боп отырам ғой. Лаупоз емес әжелерің, өкпелетіп ап жүрме баршамызды. Лаупозыны іздесең көшеге бар, бірдемде қағып алады қалтаңызды. Әкеңе тоқалдыққа апарғанмен әйбірақ өсіре алмас жан саныңды. Мүлдемге тұрмысыңа үйлеспейді-ау, сатушы деп жемейді талқаныңды. Ол кісілердің мінезі жаман болады. Мен саған бұлай айтсам айтарымды, бінден деп бейқаймен бірақ ұста сайғағайның түсірер сайтанымды. Елудегі кемпір көп қой, мұнда несін сүйрейсің даушарыңды. Бірген бірден ажыдым деп жүргенде, ек кемпірге таңбақпен дәр шалыңды. Ойдағылай лаупозы табам десең, жасандырып алып бен лауханыңды ауай. Шошықтың ғой талай шалым, баласын ғой қалжыңды көтерерміз.
Қиғылықтың кетірмеспіз қалай сәнін. Жарайтын лаупозылар бар ма дейді. Қайының қиғылықты қалай салдың. Ойпырмай тоқалға да шарт керек бе. Тектегін салдысына қарай салдың. Жарайтын лаупозылар шығады ғой. Жаратқанға жараса жаман жағыңа бейне. Ал қызар бек құтты болсын тоқалдарың. Өз жүгін көтермесе атанғаның. Жамиға өзіңнің де құтты болсын үйдегі дәубәйбіше атанғаның. Жеңешем жүйрік екен, жүлден екен, байқасам осы аймағым іргер екен. Қойдың басын беремін күтем дейді, құрметің маған деген мүлде бөтен. Айтысты өлтірем деп бастап едің, ақылың енді ғана кірген екен. Сайрадау кемпір іздеп кенет білдің, өлеңге басылмай тұр өрекпінің. Тоқалға қандай шарттар керек дейді, жеңешем көрсетуде зеректігін. Ал жеңге құлағыңмен тыңдай отыр, тоқалға қандай шарттың керектігін. Туфасы бұйра емес ұзын болсын, янжиңі қылы емес дүзу болсын. Ұдайқау болса әкем қарамайды, бибуы ойдағыдай сұлу болсын. Шекпенін қосып тұрмын жайырымда, жоқ шығар оған менің айылымда. Айтпақшы мен ұмытып барады екен, шашырап Жандарбектің ойымынға. Жаңағы беретұғын кемпіріңнің жап-жақсы болсын деймін жайылымда. Музыкасы бар болсын қойынында, дәл күәні жоқ болсын ойынында. Айтысатын болыпсың ғой, қате сөйлеп алудан сақтаныңыз. Азғана таусылыққа тапқаныңыз белгілі болып жүрмесін арт жағыңызда. Ау, жеткіздің құдалықтың жайлы өткір. Әзілің мен айтыстың дәмі кеп тұр. Музыкасы бар кемпір ғой табылады, бірақ та оның біраз жайы болып тұр. Музыкасыздай күән бермеуші еді. Ақша менен тірліктің бәрі кеп тұр. Музыканың албозы әкетемдей сенің айтқан арманың ары болып тұр. Шыдай алсаң 10 жылдай тосасың ғой, музыкасы дәйкөнға яды болып тұр. Сенің дәкең бай шығар ескертейін, сіңір шыққан күйеуге құлшымыз жоқ. Қупасы ұзын болсын деп қояды. 15-тегі отырғандай сылқым іздеп. Алатының 20-дегі лаупозы ғой, отырсын онанғандай пипу іздеп бай. Ау, құдеке жетіп жатқан үкімің ғой. Бітемем ғой. Менің де аздап шарт қойғым кеп тұр құдекеңе, ол да болса құдағы ұйқығым ғой. Әкеңіздің жоқ шығар там неулеңі. Алдымен аз ғұмырда жұтымын ғой. Гаушиясы бар болса құрғаны. Бақ
бісігін қой. Шигөяны болса тіпті жарамайды. Қорғаштардың қасқырдың күшігіндей. Әкеңіздің шілтейіп бұқау болса, бұл елден кемпір алу бүкінім қойдай. Баяу не деп кеттім түсінбедім. Қасыма қонып отыр құсым менің. Біз жақты шала қазақ деп отыр ең, бұл қалай қамзу тілін пісіргенің. Жандарбек мәселесін шешіп алды. Әзілін жеңгесінің есін алды. Кемпірді 10 жыл бойы күтесің деп, саныңыз біз жақтағы өсіп алды. Ол өзі 50-дегі кемпір болса, 10 жылда ол байқұстың несі қалды. Жеңешем маған жылы қарайды ғой, баланы бақытына балайды ғой. 50-дегі кемпірде бибу жоқ деп, бұл өзінің жал кекілін тарайды ғой. Біздің шалда жетіскен ештеңе жоқ, қотыратқа соқырат жарайды. Сөйлеп алудан сақтаныңыз. Азғана таусылыққа тапқаныңыз белгілі болып жүрмесін, ақ жарыңыз ай. Ау, жетіңіздің құдалықтың жайлы өткір. Әзілің мен айтыстың дәмі кеп тұр. Музыкасы бар кемпір ғой табылады, бірақ та оның біраз жайы болып тұр. Музыкасыздай күван бермеуші еді. Ақша менен тірліктің бәрі кеп тұр. Музыканың албозы әкекемдей сенің айтқан арманың ары болып тұр. Шыдай алсаң 10 жылдай тосасың ғой, музыкасы тәйкөнға яды болып тұр. Сенің дәкең бай шығар ескертейін, сіңір шыққан күйеуге құлшымыз жоқ. Қупасы ұзын болсын деп қояды. 15-дегі отырғандай сылқым іздеп. Алатының 50-дегі лаупозы ғой, отырсын онан қандай бейбу іздеп ай. Ау, құдеке жетіп жатқан үкімін ғой. Бітемем ғой. Менің де аздап чат қойғым кеп тұр құдекеңе, ол да болса құдағы ұйқығым ғой. Әкеңіздің жоқ шығар там не өлеңі. Алды мен аз ғұмырда жұтымын ғой. Гаушиясы бар болса құрғаны. Бағанадан көп мақтап ісігін ғой. Тіпті жарамайды. Қорғаштардың қасқырдың күшігіндей. Әкеңіздің шілтейіп бұқау болса, бұл елден кемпір алу бүкінім қойдай.
Құдай-ау, не деп кеттім, түсінбедім. Қасыма қонып отыр қызым менің. Біз жақты шала қазақ деп отыр ең, бұл қалай Хамзу білім пісіргенің. Жандарбек мәселесін шешіп алды, әзілін жеңгесінің есін алды. Кемпірді 10 жыл бойы күтесің деп, саныңыз біз жақтағы өсіп алды. Ол өзі 50-дегі кемпір болса, 10 жылда ол байғұстың несі қалды. Жеңешем маған жылы қарайды ғой, баланы бақытына балайды ғой. 50-дегі кемпірде бибу жоқ деп, бұл өзінің жал кекілін тарайды ғой. Біздің шалда жетіскен ештеңе жоқ, қотыр атқа соқыр ат жарайды. Көргеншін байқап тұрсам құтты жерсің, шотайлар байқап тұрсам рухты елсің. Ағайын қолды соғып қойыңыздар, аналар өткен мейрам құтты болсын. Жәмиғадай қызыңның бұл кешіңне ұрған шапалақтарың жұпты болсын. Қазақтың қасқамаңдай бар баласы, суға батыр секілді рухты болсын майы. Сөздері тасқа салған сәндірбектей, сөйлейін Сүйінбай мен Нарманбектей. Әкемді жарты сағат мазақ қылдың, шығасап сахнаға салған беттей. Айтақындай көшбасшы қария бар, кейінгі жас толқында арман жоқ қой. Бірімді балам деді, ешкімнің сақалынан алған жоқ қой. Тоқал дейдің немесе басқа дейдің, әкеміз саған құрдас болған жоқ қой. Әкеме әзілдеуді тоқтат енді, әжуа сөздеріңмен әрмен кетпей. Айтарым айтақынға тису үшін, алдымен ұл туып ал, Жандарбектей айыр. Айтақын кәрі жезден болды енді, жәмеға әзіл айтып ұрынбай ма? Көлделеп қалдық тұрған өзіңсің ғой, қаһарлансаң жүрегің суынбай ма? Не деген майдансыздау жігіт едің, бірді олай бірде бұлай тілің майда, Жандарбектей ұл туып ал деп қояды. Жеңешең енді бұлай құбылмай ма? Ұл тудырған әкеңнің ерлігі ғой. Мақтанып айтып тұрсың бүгін қайда? Қарағым сен де бірдей, мен де бірдей. Ол құт істеп намысың жығылмай ма? Мен әкең ақын, ал шешең семияда. Ен шалла ұшырып тұр туыңдайға. Ал менің күйеуімде өзімді ақын, бүкілен қадамымды ырымдай ма? Екі ақын бірлікте қол ұстаса, бір түгін қос Жандарбек туылмай ма ғой? Ал кей сөзді қайыным-ау, шын дейсіңдер. Былай айтсақ құлаққа ілмейсіңдер. Хамзу жайтыс бастаған өзіңсің ғой. Құдай-ау, ақындарды кім дейсіңдер? Ал
Ал енді Ханзуша жауапты егер қайтармасақ, Құдай білет тіл білмейді деп күндейсіңдер. Ал енді айтқанымызды түсінбейсің, несіне ондай сөзді білмейсіңдер ай. Ал демейміз кеңес айтар келеліміз, демеймін қоптан озған өреліміз, ағайын шыбарлады демеңіздер, қашанда сіздерге тән өнеріміз. Ханзу тілді араласып айтыссақ біз, бар еді оғандағы себебіміз. Тілдері шыбарлаған ұрпақтарға әрине сабақ болсын дегеніміз ай. Айналайын Жандарбек, айналайын Жандарбек, қаймасын сенен қосылақ, құлындарың болашақ, құлпарың боп қосылақ, еліндегі қандасың тақымдасып отырақ. Халқыңды кетпей ұмытып, биігіңе жетіп, қотыраққа соқырақ дегеніңнен шошынақ, әкеңізде екен қотыраққа қотырақ, қотырақтың үстіне қорықпаған отырақ ай. Сен аман бол қайынным, ел сүйенер тек тұлсың, алдаспандай өткірсің, қандастардың мұндағы тілегін елге жеткізсін. Қан көтеріп халқыңда мәртебелі боп тұрсың, айналайын ағайын, көңілді қалай табайын, шапалақ соқ елі ұлыңа, жиі аулыңа қуандырып кеп тұрсың ай. Сөзіңе жауап берсем жөн емес пе? Әзіл сөз Жандарбекке қол емес пе? Ханзуша айтыс бастаған Жандарбек деп жеңеше бара берме ерегеске. Халықты ақымақ деп ойлайсың ба, сен мені шақырмағын төбелеске. Бағана Бекарыспен айтысқанда шалғозы қақа деген сен емес пе? Жамиға балан алдап өтсем дейді, мәреге бүйтіп жетсем дейді. Еліне қонақ қылып шақырып ап ойпырмай жеңгем неге көп сөйлейді. Баяғыда біз жақта байшал бопты, өзі де жан екен бір жайсаң депті. Жаңағы шал көлмаңын жағалап кеп шіркін ай балық аулап алсам депті. Қармаққа алтын балық түсіп қалып, армансыз осыны жеп қойсам депті. Сол кезде алтын балық сөйлеп беріп, нағылады жемей-ақ қойсам депті. Мен сенің үш тілегін орындайын, өзіңде жан екенсің жайсаң депті. Сол кезде жаңағы шал қатты ойланып, балыққа қандай талап қойсам депті. Сен маған аз сөйлейтін жар тауып бер, болсыншы өзі сұлу жайсаң депті. Сол кезде алтын балық ашуланып, сенің есің дұрыс ба әй шал депті. Өмірде аз сөйлейтін әйел жоқ қой, одан да әуре болмай жей сал депті. Отырма сөздерімді жұтып алып, сөзіңе жауап бердім бүкіл анық. Жандарбекті туам деп қоймайсың ғой, қалғандай айдағынан тұқым малы. Кеудемді жігітшілік кернегенде, есеппен сөз айтқан жоқ ерлегенде. Дүрбелжім қасиетті
мекенеді, білеміз оның жайын сен де мен де. Жандарбектей бір бала туам десең, өлеңмен айтысып қал өрлегенде. Жеңеше төрбелжіңге жиі келсең, баспайдай ұл туасын кемдегенде уайы. Бірісі мұна, Жаныбек пен Туғбекті туған халық, басқаның қызықпайды пысығына, онсыз да бір текті ұл тудыралар, ағаңыздың қол сұқпа құқығына уай. Еліңде аға деген сен емес пе? Еруліге қарулы айтып тұрмын, қайыным сабақ болсын, тең емес пе уай? Ал Жандарбек ойдан құрап аңыз айса, бар меніңді бетіне бадырайса, көп сөйлеумен тықсалмас көңіліңе, жеңешең айқар ойын тауылбайса, алтын балық жайлы бір аңыз айттың. Осы ертекті білуші бәрі жаққа. Әлем көркі әйелді жамандайда, ер адамның басынан бағы қайса. Аз сөйлеген еркекті де көргеміз жоқ. Жәмиға қарақылды жарыбайса. Әйелдер көп сөйлейді деген сөзге қапқысыз сенер едім қалығайса. Әй, бірақ бұл тәмсілің дұрыс емес, басынан шыритұғын балығайса уай. Шапағатын алғайыным сыйымызбен аттанайық, білемін қай биіктен асаласың. Әкеңмен бізді қарған шабыстырма, қолға алып келген мынау қосаратын. Ол кісімен алталаш мақтануда, ұлт мұрасын ертеңге апаратын. Тоқалалса бәріміз тілеулеспіз, көңілі әкеңнің де жасаратын. Абайда Құнанбайдан асалмаған, қамсандырып өссе де жасалашын. Қарағым сен де бірдей, мен де бірдей, сыйлассаң текті деген аталасың. Сен де қарғам өзіңді ұлды қоссаң, тек сонда айғағынан асаласың ай. Сөзімізге даулылайық, ой бермей тұр Жандарбек, әкесін айтып зорайық. Артық кетті демеңдер, тынысы еттің қарайық. Сен де қарғам жолды бол, сөз түсінер жөнді бол. Туғбектей қарғам ол сүйгіл, отан болсын наралы, Алла жазса ағайын. Жандарбектің келіншегі қалжа тойын жасаса, дәм тарсақ бізде барайық ай. Жеңеше асықпашы тұрам деме, бір тықыр қаян деген бұған неге?
Қандастарға жатқан жоқ күнде келіп, асықпай айтпай кетем жүрәнеге. Көзіме көрінсең де аңғалдайтын, ішке бүккен айлан көп алдардайтын. Ата жұртты оңдырмай сөгіп отсың, мынауың сөз емес пе мән болмайтын. Тіл деген сенің жараң, менің жарам. Үзікті айта берме жалғанбайтын. Су ішкен құдығыңа түкірмеші, мен сені қыз деуші едім, таңданбайтын. Қанша жаман болса да көлік беріп, өзіңді көтерді ғой таудан байқын. Қанша мен ата жұртты бір көрсек деп, армандарын айтып жүр жалғанбайтын. Ал сен болсаң келіп ап жамандайсың, мынау сөз емес пе мән болмайтын. Баяғы бабалардан үлгі алсақшы, мастанып дүниеге малданбайтын. Көлігін дәметпей-ақ туған жерде, өлігім жатса ғой деп армандайтын айы. Айтысу біздер үшін ұлы ақырет болса да ұнатып ек. Рахмет сіздердей ағайынға, біздер үшін жүретін дұға тілеп. Рахмет айдын жанат бауырыма, айтыс деп алға қойған мұраты көп. Әрбір жанға білдірген ниетімді, рахмет деген сөзге рахмет. Байқасам мына тойда атпалы көп қой, алашқа аты шыққан мақтан көп қой. Жегеше сондықтан да асықпаңыз, одан да жас қайныңа сақтан деп қой. Ағайын қолды соғып шулап отыр, шапалақтан шаншығып жатқан жоқ қой. Жегеше жас қайныңды асықтырма, ақындар күнде келіп отқан жоқ қой. Ай, отырам деген сөзге қосылайық, ақындарға бұл отыр осылайық. Санда міне аз болғанда мың көрермен, ел бізді қолдамайды деп шошымайық. Жаман кесе көрейін бір тіресіп, ал онда таң атқанша отырайын. Ау жәкеңдей жолықтырдым зерден ұлды, ал қалашқа жырмен берген үлгі. Бірде қатты сөйлейсің, бірде тәтті. Мен бірақ бұлдамаймын еңбегіңді. Иншалла еліңізде айтыс болған. Бірақ жоққа мен шығармадым елдеріңді. Десе де сын дүзелмей мін дүзелмес. Жекелік көз қарас бет жерде өлді. Ауруды жасырған мен өлім ашық. Көтере берме қалған өрденіңді, онанша дұрыс сынды қабылдағын. Шинжаңдағы аз қазақ берген үлгі. Көлікмеді кеттің деп көпесідің. Иншалла өзім таптым өз жолымды, шақпай бәйге алған жоқ елдерімде. Қамшылап сауырымнан тер бөлінді. Елімде 60 ақын бар екен ғой. Қадырын қара қыздың елде білді. Сені де бүкіл алаш қан көтерді. Алалап сөз сөйлемей елге, алалап жақтырмаймын сөйлеуіңді.
күшті. Жамандарша айтқанша бергеніңді, жақсыларша сөйлеші, көргеніңді аулайын. Ал адамзатқа әуелі тілі негіз. Тілсіз біз мүрде болып білінеміз. Кемедегі жандардың тілеуі бір, алыстағы ата жұртқа күйінеміз. Жандар бек оған несін шанданасың, жақсы болсаң мақтанып сүйінеміз. Талай-талай қандастар туысшылап, туыс деп сендер жаққа иеленеміз. Барғанда жылы шырай білдірмесең, орысша деген сөзге мүлігеміз. Бар сенген байталыма қасқыр жық чапса, айтшы біз ендігімге жүгіреміз. Айналайын жандар бек, тілегің бізбен бір болсын. Арқа ақындарым арқаның дүбірлетіп күн келсін. Бесіктегі сәбейің ана тілін игерсін, тоқыл қыстай түрленсін. Сендер менен мақтанды, сендер менен шаттанды. Қадырын жұрттың білгейсін, шамданба қарғам шамданба, бекер сөзге алғанба. Тойлайтын халқың күн келсін, тілегі бір алаштың, тілегі бір қазақтың. Шаңырағың шайқалмай ордан мәңгі күнделсін. Ауал енді жақсылықпен жанасың бар, сені де қолдап жатқан алашың бар. Көңілге қаял салып көп айтпайық, бір келгенде тартып жақсы тәлім таратыңдар. Бағана науқоз алам деген едің, сені де күтіп тұрған анашың бар. Әкең байқұс бір қуанып қалады ғой, ер қадырын түсінген санатың бар. Ал құлеке бері қара бұрқылдамай, құдағи деп қашан құшақ жаясыңдар. Ойдағыдай науқозы тауып жатсаң, апаңды қай уақытта аласыңдар. Ал құдеке енді біраз дамылдағын, алқынып бағанадан арындадың. Әрине сыйластықпен аттанайық, сен дағы уайымға салынбағын. Бір ауыз сөз өзгерт алмас бір еліңді, арқаңның көрсетпейін жауыр жағын. Ағайын құдаңызды қарсы алып қой, бағана қолқа салған бауырларын. Не болса да бітіммен аяқтап кет, әкеге науқозы деп табынғанын. Ал енді біз бітімге келейікші, жүгіңнің көтерейін ауыр жағын. Бұл елдің жетел аттап алатын, жетел аттап алуы оңай емес. Апаңның қалай бердің қалың малындай. Жандарбек келген жерін үш аттасын, салған жерде өтпесе пышақтасын. Меңсемен таңға дейін отырам дейді, жас қайнысы жеңгесін тұзақтасын. Жеңешем таңға дейін менікі ой құзар бет қу тізесін құшақтасын. Апамды қазір берсең қазір алам, құлашты осы ортада жазып алам. Өзі де өткіз алмай тұр екен ғой, ұнады жеңешемнің назы маған. Сөз айттың кемпір жайлы жеке маған,
Мен сенің әр соққыңа төтеп алам. Қалың малын сұрайсың бермей жатып. Бұл сөзің ауыр дейді өте маған. Қазақ деген өнердің құлы емес пе? Қалың малын өлеңмен өтеп алам айым. Ендігі айтысымыз қыста болсын. Жамиға қызыл тілін ұштап алсын. Айтысты тоқтатсын деп қоймады ғой. Осымен әрбір сөзім нұсқа болсын. Кәрі қыздың таңындай ұзақ емес, жақсының ғұмырындай қысқа болсын. Жеткізсе бір биікке осал аман. Тілейім медетті деп, сөйлейім медетті деп жасағаннан. Тіл жайын кедерінде сөз қылдың ғой. Жеңеше жағып отыр асамаған. Мен кейде ауыздарды аяп кетем, ақылышын орыс тілден босамаған. Орыс тіл төрімізде ойнақсап тұр, мұнандай ой түйемін осы арадан. Қазағым есіңді жей бұдан кейін, аманды жәудеңдетпе босағадан айым. Тұғырды дүрбелжіңнен орнатқызып, дәстүрін бабалардың шалғатқызып, жеңешем аттамайын деп отыр ғой, қайтайын бұдан артық сарнатқызып. Аяқ ауыр әйелді қинамайын, әйтпесе осы ортада болмақ қызық. Дүрбелжіңнің даласын бүлдіресің, жеңеше той үстінде толғақ қысылмайын. Ал қайының тойдың жайын терең ойлас. Жақсыға қабылмасын неге жолдас. Құзарбек қу тізесін құшақтайды дейді, жеңешең ол айтқанға көне қоймас. Алдыңда 70-тегі атаң отыр, Құзарбек бір таң үшін өле қоймаса. Ал мен енді құдалыққа әзірленем. Олай деп қайыныма тәлім берем. Қазір алсаң қазір әкетен дейік қояды, әкеңіз әзір кесе әзір берем. Ау көрмеппін сірә сендей дана көйді. Бұл өзі үлкен қауып ала келді. Қолғағын қыспасын деп қорқытады. Қарғамай сенің ойың шала болды. Бағана 3 айлық деп жатыр едің, бұл бала сонда қандай бала болды бай. Ал көрген жоқ арғымақты бастан жұлып, сөйледің жеңешеңді сақтандырып. Жеңгесіне мықты сынған, Жандарбек жарайды екен атпал жігіт. Дегенмен Жәмиға да жәмкөз екен, 2 жігіт айыстық аттап жүріп. Алаштың жүгін қарған арқаладым, айтысымды тұрған жоқ мақтан қылып. Иншалла бізде қазір 2 адамбыз, аламын деп ойлама аттан жылып. Ағайын барлығы да қалжың сөз қой. Жауыр болған сөз айтпайын жаттандығым. Рахмет Жандарбектей жан қозыңа. Ай қатылған көкжал қой аспан құлып. Бүкіл Алаш алғысын берсін саған. Қайтейін жолымызға қақпан құрып. Ал енді
келсін, қошаметпен қояйық, аттандырмай. Қалайша құда болып күтінбеймін, су ішкен құлығыма түкірмеймін. Әкең келсе қазір-ақ берем дейсің, бұл істі мен аяқсыз бітірмеймін. Берсең бер, бермесең қой кемпіріңді, ол үшін ашуланып күтінбеймін.